Ал жойқын апаттан 9 адам көз жұмған Қарағанды облысында тағы бір көп қабатты үйдің тұрғындары үйіндінің астында қаламыз ба деп қорқып отыр. Саран қаласында 15 отбасы тұрғын үйдің жалғыз кіреберісін панлауға мәжбүр. Көпшілік 80-ші жылдардан бері жөндеу көрмеген 5 қабатты ғимарат бірнеше рет орнынан қозғалған дейді. Халык тұрғын үйдегі соңғы сілкініс осыдан бір апта бұрын түнде болғанын айтады. Сілкіністің қаттылығы сонша тіпті ұйықтап жатқан жерімізден құлап түстік дейді көпшілік. Адамдар әуелі көршілес тұрған бос пәтерлер опырылды ма деп шошыған. Айтуларынша көп пәтерлі үйдің орнынан қозғалғанын сыртқы қабырғадағы ірі ақауға қарап білген. Мынау жаңағы последний неден кейін осылар пайда болды ма, сілкінелер, сілкіністер. Сейчас уже шпалам бар ғой, уже қорқамыз ұйықтауға. Саран қаласының іргесіндегі бұл ықшамаудан соғыстан кейінгі ұрыс алаңына көбірек ұқсайды. Кезінде апатты деп танылған тұрғын үйлердің көбі қазір қаңырап бос тұр. Тек айдаладағы 5 қабатты үйдің жалғыз кіреберісінде тұратын 15 отбасы биліктің назарынан тыс қалған. Әкімдіктегілерге арыз жазудан қажыған жұрт, шенеуніктер жылы қабақ танытпаса үйіндінің астында қаламыз деп үрейленіп отыр. Дегенмен билік өкілдері сілкіністің ошағы анықталмады деп отыр. Ал тұрғындарға уақытша ретінде интернаттан орын ұсынылды. Бірақ 15 отбасының кейбірі қабырғалары жарылған пәтерде әкімдіктің талабына қарамай тәуекел етіп тұрып жатыр. Өйткені интернат үйімізден де суық дейді. Ал бас амандығын ойлағандар туысқандарының үйіне кетіпті. Сілкініс туралы, ошағы туралы не болғанын айта алмаймыз. Ну, қазіргі таңда мүмкін бір себептерін бізге осы специалистер организациялар айтатын шығар. Халық бұл тұрғын үйдің құдды бір жер сілкінісі кезінде алғашқы рет қараша айында қозғалғанын айтады. Содан бері осындай жағдай 4 рет болыпты. Ал әкімдіктегілер осындай сілкіністердің қаншалықты жиі қайталанатынын анықтау үшін қабырғаның сөгілген жерлеріне осындай белгілерді жабыстырып қойған. Егер қағаз жыртылып кететіндей болса, онда тұрғындар үйлерінен мәжбүрлі түрде шығарылатын болады. Ал әкімдіктегілер тұрғын үй апатты деп танылса, пәтер иелеріне жаңадан баспана немесе жәрдемақы беріледі деп отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысынан.